Келесі жылы Қызылорда қаласының 200 жылдық мерейтойы кең көлемде тойланбақ. Осыған байланысты арнайы төлтаңба әзірлеуге арналған ашық байқау жарияланбақ. Байқаудың ережесі қандай, оған кімдер қатысады? Бұл туралы қала әкімінің орынбасары Шахмардан Байманов журналистермен өткізген брифингте мәлімдеді. Биыл қала күні 22 мен 30 қыркүйек аралығында аталып өтіледі деп жоспарлануда. Мерейлі мерекеде жылдағы дәстүрге сай түрлі мәдени спорттық шаралар ұйымдастырылады. Сондай-ақ жаңа нысандар ашылып, ел игілігіне пайдалануға берілмек. Ал 200 жылдық мерейтойға дайындық бүгіннен басталып кетті. Қала күніне арналған төлтаңбаны дайындауға кез келген тұрғын қатыса алады. Басты мақсат төлтаңба қаланың ресми символы болғандықтан, онда туған жердің тарихы мен бүгінін келешегін айқын бейнелейтін көріністер болуы тиіс. Байқаудың жеңімпаздарын анықтау үшін біз екі кезеңді белгілеп отырмыз. Бірінші кезеңде комиссияның қарауына ұсынамыз. Логотип эмблеманы жасақталған берілген барлық жұмыстарды біз әлеуметтік желілерде орналастырып, байқауды сояқты жалғастырып табады.